Өңірімізде кемтар балаларды атқа мінгізіп емдеу ісі қолға алынған. Мамандардың айтуынша бұл ерекше тәсілдің көмегімен қазіргі таңда 28 баланың денсаулығы жақсарып келеді. Әріптесім Балауса Қасымханқызы ат үстіндегі серуеннің дертке қаншалықты дауа екенін білу үшін қала іргесіндегі Абай ауылына арнайлап барды. Кішкентайынан аттың құлағында ойнап өсіп келе жатқан мына балақайдың есімі Мұхтар. Бір қарағанда сап-сау көрінгенмен шабандоздың туа бітті таңдай кемістігі бар. Мұхтар Шымкенттен арнайы келіп, осында ем алып жатыр екен. Тіпті тамыз айында мүмкіндігі шектеулі балалар арасында өтетін ат жарысына қатысып, аймақ абыройын қорғамақ. Соған дайындалып жатырмыз. Мен көңіл тамаша. Қазір мен атты жақсы көретін болдым. Жадыра Ұзақбаева мұнда ем алушы әр баламен осылай жеке дара жұмыс жасайды. Атпен баяу серуендеу емделушілердің тірек қозғалыс жүйесіне айтарлықтай әсер ететінін айтады. Нағыз табиғи тренажер жарымжанның көңіл күйін көтеріп, ерекше күш-қуат, сергектік сыйлайды екен. Сондықтан бұлар беймаз балалардың өзі жылқыға отырған бойда әп-сәтте тынышталып, бізге жымия қарай бастады. Көкті шелекке саламыз. Молодец, сары, жарайсың, жасыл, жарайсың, қызыл, жарайсың, шапалақ, молодец, шапалақ, жарайсың. Әрбір балаға 30 минут уақыт кетеді. Осы 30 минут уақыттың ішінде әрбір баламен жұмыс істегенде 8 жаттығу тәсілімен жаттығу жасаймыз. Жылқы табиғи ем. Жылқы үстіндегі бала тірек қимыл қозғалыстары қозғалмаған балаларды жылқы үстінде жылқы өзінің табиғи ем арқылы қозғалыс жасайды. Бала өзін көңілді сезіне бастайды, жақсы әсерлері, дене бітімдері жақсы тік бола бастайды, ой өрісі қалыптаса бастайды. Иппотерапия деп аталатын шипалы ілімді қолданысқа енгізген облыс орталығындағы Шағбан инклюзивтік бағыттағы балабақшасы. Осында тәрбиеленушілер аптасына 3 рет шаруашылық алаңына барып атпен серуендейді. Солардың бірі Раяна. 6 жасар қыз баланың құлағында туа бітті мүкісі бар. Ауылдағы специалистер жоқ, үмітіміз болмады, ошым ешқандай қайқа барамыз, не қыламыз, ондай ештеңе болмады. Енді қазір жақсы жұмыс жасалып жатыр, әлде де жұмыс жасалу керек көп деді. 2017 жылдың наурыз айынан бастап біз иппотерапияны Шағбан балабақшасына енгіздік. Яғни иппотерапия бұл атпен емдеу тәсілі деп есептеледі. Қазір Қазақстан бойынша бұл иппотерапия Шығыс Қазақстан облысына, яғни Өскемен қаласында 10 жыл бұрын ашылып қамтылған. Алматы қаласындағы Балбұлақ оңалту орталығында бар. Қазір облыс бойынша бізде бар. Тірек қимыл аппаратының бұзылуын, бас сүйек жарақатын, асқазан ішек ауруларын және ақыл-ой жетіспеушілігін емдеуде жылқының пайдасы көп дейді мамандар. Осы мақсатпен иппотерапия сабағын ұйымдастыруды қолға алған балабақшаға бүгінде 120 бала кезекте тұр екен. Балалар атқа мініп түсуден бастап, ат үстінде шабудың қыр-сырына қанығады. Ең бастысы дертіне шипаз деген балақайлар үшін үлкен көмек бұл. Балауса Қасымханқызы, Аханалиев, Қанат Махамбетов, Қазақстан Қызылорда телеарнасы.